үкіметтің 2021 жылы басты мақсаты экономикалық өсуді 3% қамтамасыз ету, негізгі капиталға инвестицияларды 20%-ға дейін, жалпы ішкі өнімді және шағын және орта бизнес үлестерін 30%-ға ұлғайту, ауыл шаруашылығында еңбек өнімділігін 1.4 есе, өңдеу өнеркәсібін 10%-ға арттыру, жұмыссыздықты 4.9%-ға дейін қысқарту болып табылады. В рамках текущего кризиса тренды не являются краткосрочными. Они будут формировать условия на глобальных рынках на многие годы вперед, станут частью каркаса новой экономической реальности.